Сәлем, достар! Көк шайдың пайдасы. Көк шай құрамындағы антиоксидант онкологиялық аурулардың алдын алады, артық салмақтан арылтады. Көк шайды жиі ішіп тұрсаңыз, ағзаның ас қорыту қызметі жақсарады. Сондай-ақ іштегі майды кетіретін қасиеті тағы бар. Құрамындағы ақуыз мол болғандықтан, өте тойымды сусын саналады. Көк шай өмірді ұзартады. Жүрек тамыр ауруларының алдын алғыңыз келсе, көк шай ішіңіз. Сонымен қатар ол бүйректі сыртқы факторлардың әсерінен қорғайды. Көк шай холестерин деңгейін төмендетеді. Көк шай ағзадағы жаман холестеринді азайтып, жақсысын арттырады. Зерттеу нәтижесіне сүйенетін болсақ, күнде көк шай ішетін адамдардың ағзасындағы холестерин құрамы әлдеқайда аз болады. Көк шай теріге күтім жасайды. Көк шай теріні жақсы ылғалдандырып, жаңартады. Құрамында катехин мол болғандықтан, терінің ескіруіне жол бермейді. Ал полифенолдары теріні созылғыш етіп, ультрафиолет сәулелерінен қорғайды. Көк шай тіске күтім жасайды. Тісіңіз жиі ауыратын болса, көк шайды жиірек ішуіңіз керек. Ол қызыл иектің ісінуін басып, тістің бұзылуына жол бермейді. Сондай-ақ кариестің алдын алады. Көк шай есте сақтау қабілетті жақсартады. Көк шай есте сақтау қабілетін жақсартып, зеректікті арттырады. Ол құрамындағы полифенол мен катехиннің арқасында болатын нәтиже. Себебі олар ми жасушаларының бұзылуына әсер ететін бос радикалдарға төтеп бере алатын мықты антиоксиданттар болып келеді. Сіздермен бірге болған «Пайдалы ақпараттар» каналы. Келесі видеода кездескенше, сау саламат болыңыздар.